Осыдан жеті ай бұрын бүтін Қызылорданы дүрсілкіндірген студенттер арасындағы атысқа қатысты сот үкімі шықты. Тапа-тал түсте қаланың қақ ортасында болған топтық төбелестің түбі 18 жастағы студенттің өлімімен аяқталған еді. Қаладағы медициналық колледждің бір топ студенті орталық алаңның маңында төбелес шығарып, артынша шолақ мылтықтың атылғаны бейне жазбаға жазылып қалған. Атылған оқтан бір студент ажал құшты. Ал текетірестің не себепті болған соттың үкімінде де айтылмапты. Ал оқ атқан студент 9 жылға бас бостандығынан айырылды. Екінші сотталушы 287 бабының 4-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Оған қылмыстық кодексінің 63-ші бабы қолданып, тағайындалған жаза шартты деп саналды. Одан кейін 293-ші бабының 2-ші бөлігінің 1 және 3-ші тармағымен айыпталған 2 сотталушы жәбірленушілермен татуласуларына байланысты қылмыстық жауапкершіліктен босатылды.